Қайырлы күн достар, тәніне саулық іздеген жандар. Мен жалпы тәжірибелік дәрігер Фариза Жанғалиқызы. Бүгін сіздерге витаминдерді қалай қабылдаған дұрыс, сол туралы айтатын боламын. Және де видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Ал видеоны бастамас бұрын менің арнама тіркеліп, лайк қойып, комментария жаза отырыңыздар. Бірінші, витаминдердің бізге ағзада көптеген реакцияларға қатысатындықтан біз ағзамыздағы витаминдердің көрсеткішін тексеріп отыру керекпіз. Егер де витаминдердің көрсеткіші аз болатын болса, онда біз витаминдер қабылдау керекпіз. Ал витаминдерді біз неден қабылдау керекпіз? Соған келетін болсақ, әрине витаминдерді біз тағамдық заттардан қабылдағанымыз дұрыс. Ал бірақ қазіргі біздің қабылдап жатқан тағамдық заттарымыз, жеміс жидектеріміздің бәрі бұрынғы 100 жыл, 200 жыл алдыңғы топырақтан алынған өнімдерге қарағанда қазір құнарсыздау болып келеді. Сол себепті біз арнайы витаминдерді қабылдағанымыз дұрыс. Витаминдерді және витаминдердің комплексін. Ал витаминдердің бізге қабылдағанда, бізге витаминдердің ең бастысы оның сіңімділігі болып келеді. Егер де витаминдердің сіңімділігі төмен болса, онда оны қанша мөлшерден ішсеңіз де, және қандай түрін ішсеңіз де, оның пайдасы болмайды. Ал витаминдердің сіңімділігі жақсы болу үшін бізде асқазанның күйі және ішектің күйі өте маңызды болып келеді. Егер де асқазаныңызда қандай да бір қану процесі, гастрит, атрофиялы гастрит болатын болса, және де ішегіңізде қандай да қабыну процесі, колит, дисбактериоз және де артық көп зиянды бактериялар болатын болса, онда сіз қанша жерден витаминдерді ішкенмен, ол витаминдер ағзаңызға сіңбейді. Сол себепті біз асқазанның жұмысын және де ішектің жұмысын жақсарту керекпіз. Және де егер де қандай да бір гастрит болатын болса, онда шышты қабатын қайтадан қалпына келтіру керекпіз. Сол бойынша іс-шаралар жүргізу керекпіз. Ал екінші, витаминдерді қабылдағанда біз қай уақытта қабылдағанымыз маңызды болып келеді. Күннің біз асқазан ішек жол жұмысы жақсы жұмыс жасаған уақытта қабылдау керекпіз. Ол қай кезде? Ол күннің бірінші бөлігінде, яғни кешкі 6-ға дейін қабылдауымыз керек. Егер де кешкі 6-дан кейін қабылдайтын болсаңыз, онда витаминдеріңіз дұрыс сіңбейді. Сол себепті біз кешкі 6-ға дейін витаминдердің бәрін қабылдау керекпіз. Ал үшінші, бауырымыздың күйі болып келеді. Бізге ағзамызға түскеннің тағамдық заттардың барлығы бауыр арқылы метаболизм дейді, яғни ыдырайды. Тағамдық заттар қабылдайсыз, асқазан арқылы өтіп, ішектен сіңіріліп, қанға түсіп, ол бауырға барады. Соның нәтижесінде бізде бүкіл барлық заттар бауырда ыдырайды, метаболизм дейді. Сол себепті біздің бауырымыздың хал күйі, жағдайы маңызды болып келеді. Егер де сізде гепатит және де жировой гепатоз, яғни майлы гепатоз болатын болса, онда сізде витаминдердің сіңірілуі өте баяу болып келеді. Ал келесі біздегі витаминдердің қалай қабылдаймыз? Яғни витаминдердің көп мөлшерін бір уақытта қабылдамаған дұрыс, немесе комплексні түрде, яғни оны көп мөлшерде қабылдамаған дұрыс. Қабылдасаңыз да комплексінің оны күніне 2 рет, 3 рет бөліп қабылдаған дұрыс. Себебі ол ағзаңызға сіңімді болып келеді. Келесі біздің витаминдердің сіңуіне аспириннің витаминдердің сіңірілуіне кедергі жасайды. Және сіңірілуіне кедергі жасайды, және де ұрықтандыруға қарсы дәрілік препараттарда витаминдердің сіңірілуіне, әсіресе B6, B9 витаминдердің сіңірілуіне кедергі жасайды. Егер де осы дәрілік препараттарды қабылдайтын болсаңыз, онда қабылдап жүрген витаминдердің дозасын жоғарылату керек. Келесі, бізде майда еритін және суда еритін витаминдер болады. Майда еритін витаминдердің дозасы көбейіп, яғни көп мөлшерде қабылдайтын болсаңыз, ол бауырда жиналып қалады, соның нәтижесінде интоксикация пайда болады. Ал ол витаминдердің сіңіруіне кедергі жасайды. Ал суда еритін витаминдер ағзадан тез шығады. Ал осы майда еритін витаминдердің сіңірілуі үшін біздегі өт қабы, өттің маңызы зор болып келеді. Ол жайлы менің арнайы өзімнің каналымда видеоларым бар, соны қарап көрсеңіз болады. Яғни майда еритін витаминдеріңіздің ыдырауы үшін өттің маңызы зор. Өттің аққыштығы және тұрақты түрде дамып отыруы.
Ал егер де сізде D витаминінің қанша мөлшерде көп ішсеңіз де сіңірмейтін болса, онда өтіңіздің жағдайына және бауырыңыздың жағдайына мән беру керексіз. Ал келесі біздің ағзада тағамдық заттардың қабылдағанымызда витаминдердің сіңуіне әсер етеді. Яғни ол қалай, егерде сіз ағзаға көптеген зиянды, яғни жай көмірсу, печенье секілді тез дайын болатын фастфудтарды көп жейтін болсаңыз, тәттілер және печеньелерді көп жейтін болсаңыз, онда олар қанға және қан тамырдың қабырғасына және ішекке әсер етеді. Соның нәтижесінде ол витаминдердің сіңуіне кедергі жасайды. Ал біздегі келесі ағзада витаминдерді керекті орынға тасымалдайтын белоктар болып келеді, және де витаминдердің ферменттердің арқылы ыдырап отырады, яғни ферменттердің өзі белок болып келеді. Сол себепті сіз ағзаңыздағы белоктың қалай қабылдайсыз, көп қабылдайсыз ба, және де соған да мән беру керексіз. Егер де жалпы биохимиялық анализден сіз жалпы белокты қарау арқылы, яғни 73-тен төмен болатын болса, онда сізде белок аз деген сөз. Яғни соның нәтижесінде витаминдердің сіңбеуі, ыдырамауы жүреді. Сол себепті сіз ағзаңыздағы белоктың көрсеткішінде қарап отыру керексіз. Витаминдерді жай ғана қабылдап қана қоймау керекпіз. Витаминдерді қай уақытта қабылдаймыз, және де асқазанымыздың күйі, ішегіміздің күйі, бауырымыздың жағдайы, және қандай тағамдарды қабылдайсыз, соның бәрі маңызды болып келеді. Осымен видеомыз соңына жетті. Егер де видео ұнаған болса, подписаться батырмасын басып, лайк қойып, комментарий жаза отырыңыз. Және өзіңіз осы ақпар пайдасын берсін деген достарыңызға жіберсеңіз болады. Мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеода кездескенше амандықта жүздесейік.